Қазаққа тән даңғаза мен дарақылықтан да пайда бар екен. Көлікке VIP таңбалы нөмір сатып алуға қаржысын аямаған қазақстандықтардың есебінен қазынаға 5 миллиардтан астам қаржы түсіпті. Мемлекетте бұған дәндей бастады. Енді келесі жылдан бастап көліктердің нөмірінде көрсетілетін 3 бірдей әріпті де сатылымға түсіреміз деп отыр. Сондай-ақ бүгінен бастап елімізде көліктерді тіркеу және есепке алу тәртібі өзгерді. Енді ресми дилерден сатып алынған және Қазақстанда жасалған темір тұлпарларды тексеруден өткізбей-ақ рәсімдеуге болады. Сондай-ақ көлік иесі мемлекеттік нөмірді тіркеу кезінде сұранысқа ең нөмір алатын болса, әріп ұқсастықтарын өзі таңдай алады. Алайда 3-бірдей әріп енді ақылы болмақ, шамамен 140 000 теңге. Бұл өзгеріс 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап енгізіледі. Демек, мақтаныш үшін алынатын нөмірлер тағы да қымбаттай түспек.